Жахандағы қиын экономикалық ахуалды ескере отырып, білім беру жүйесін замана талабына сай ету. Бұл мәселеде сарапшылар мен тәжірибелі мамандардың пікірін тыңдау. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен шетелдік инвесторлар кеңесінің дәстүрлі 32-ші сессиясы өтті. Бұл жолғы жиынның күн тәртібі адам капиталын дамытуға арналды. Кеңеске 32 трансұлттық компания мен халықаралық ұйым басшылары 5 шетелдік бақылаушы қатысты. Кадр даярлау, білім беру ісін жетілдіру жайы жоғары деңгейде сөз болды. Мемлекет басшысы кез келген елдік, кез келген компанияның басты құндылығы ондағы жекелеген адамдар екенін айтты. Жиында ашқан мемлекет басшысы кеңестің жаңа мүшелерін таныстырды. Кеңеске Baker McKenzie International мен Deutsche Bank-тың Қытай ұлттық мұнай корпорациясының басшылығының өкілдері кірді. Кеңес күн тәртібі ауқымды, адам капиталын дамыту. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл істің мән мағынасы мен қауіп-қатерлеріне тоқталды. Именно инвестиции в человеческий капитал способствуют экономическому развитию страны и росту благосостояния общества в целом. Мы в Казахстане проводим большую работу по развитию человеческого капитала. Для меня, как президента этого государства, подготовка молодежи к грядущим вызовам является, по сути, приоритетной задачей. Будущее Казахстана, об этом я неоднократно говорил, действительно находится в руках молодежи. Прежде всего, образованной молодежи. Бұл мақсатты айтып қана қоймай, мемлекеттік сапалы саясат жүргізілуде. Дуалды білім беру мен болашақ бағдарламасы, мектепке дейінгі орта және жоғары білім саласындағы реформалар соның дәлелі. Тәуелсіздік жылдары 3000 білім ошағы салынды. Оның 2000-ға жуығы орта мектеп. Президент бұл жақсы көрсеткіш екенін айтты, бірақ мұнымен тоқмейілсуге болмайды. Реформы в области образования еще впереди. Нам нужно прежде всего улучшать качество и стандарты образования. Мы должны готовиться к вызовам будущего времени. В целом, мы приняли решение довести расходы на образование и науку до 5% валового внутреннего продукта. Основной нашей задачей на данном этапе является переход системы подготовки кадров на качественно новый уровень, который должен сократить разрыв между качеством подготовки кадров и спросом на рынке труда. Ең алдымен кәсіптік техникалық колледждер жүйесі жаңғыртылмақ. Себебі жұмыс берушілердің 70% мамандарға көңілі толмайды. Енді мұғалімдердің біліктілігін арттырып, материалдық техникалық база жаңарады. В ближайшие 3 года будут созданы 180 колледжей и 20 передовых вузов. Из республиканского бюджета на эти цели мы только на первом этапе выделяем 58 миллиардов тенге, это примерно 150 миллионов долларов. Главное – существенно обновить, модернизировать образовательные программы с активным привлечением наших зарубежных партнеров. Президент үкіметке бұл істе шетелдік әріптестермен күш біріктіруді тапсырды. Яғни Қазақстандағы білімі мен тәжірибесі бар трансұлттық кәсіпорындармен байланыс орнату, олардың отанындағы оқу орындармен академиялық байланыс орнату, үшінші жаңа өндірістер құруда қызметкерлердің біліктілігін арттыру. Президент кез келген ұжымдағы, оның ішінде шетелдік компаниялардағы әлеуметтік жауапкершілік мәселесін де көтерді. Четвертое. Именно люди – главное богатство любой компании. Поэтому важно по мере роста доходов предприятий обеспечивать адекватный рост вознаграждения сотрудникам. Это ключевой элемент социальной ответственности. Это касается как отечественных, так и компаний с иностранным участием. Справедливое распределение национального дохода ключевая задача любого государства. Қасым-Жомарт Тоқаев білім берудің жаңа мемлекеттік бағдарламасы жасақталып жатқанын айтты. Оны қоғамда кеңінен талқылауды тапсырды. Ең бастысы, жаңа бағдарламада тәжірибесі бар сарапшылар мен мамандардың пікірі де қамтылуы керек. Мен тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бұл саладағы ерен еңбегін атап өткім келеді. Нұрсұлтан Әбішұлының еңбегінің арқасында Қазақстан кеңестік жүйенің ресурстық елінен дамыған мемлекеттерін қатарына қосылды. Біз Қазақстан нарығында шетелдік инвесторлар кеңесі құрылғанға дейін жұмыс істеуді бастадық. Бүгінге дейін 9 миллиард доллардан астам инвестиция құйдық. Бұл әріптестік ары қарай да жалғаса береді. Бұл тақырыптың биылғы кеңесте сіздің елдегі жастар жылында қозғалып отыр
отырғаны өте құптарлық жай. Біздің компанияның қаржылай көмегімен Атырауда бірқатар білім жобалары қаржыландырылды. Оның жетістіктерін біз өндірісте қазірдің өзінде көріп жүрміз. Шетелдік инвесторлардың кеңесінде күн тәртібіндегі басты тақырып бойынша жоғарғы сот төрағасы Шақып Асанов пен үкімет құрамындағы ең жас білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов ақпарат берді. Сондай-ақ өткен жиында көтерілген мәселелердің орындалу барысы пысықталды.